Казахстан, Дағдарыстан қалай құтылу керектігін америкалық экономист айтып берді. Қазақтелеком қызметкерлермен кездесіп, кітабын таныстыра автограф таратқан профессор Даран Аджимоғлы тығырықтан шығу үшін қай елдерден үлгі алу қажет екенін жеті түсіндірді. Әлемге аты мәшһүр экономист, озық-он сарапшы қатарынан табылатын Даран Аджимоғлы Қазақтелеком қызметкерлерімен кездесті. Басқосуға ірі инфокоммуникациялық оператордың ең озық қызметкерлерімен мықты менеджерлер, жас мамандар жиналды. Профессор державалармен іргелес жатқан Қазақстанның даму жолы Канада, Австралия елдеріне болуы тиіс деп отыр. Канадада табиғи ресурстарға байланған еді, бірақ аз уақытта көршілермен экономикалық байланысты нығыздап, өнім өндіруге өтті. Қазақстан бұл ретте Австралия жолымен жүруі тиіс. Яғни, шетелдік технологияны кіріктіре отырып, оқу орындарының мүмкіндіктерін арттыру, бұқаралық ақпарат құралдарының ресурстарын пайдалану керек. Дағдарыстан Қазақстан олжалы бола алады. Себебі шикізаттың дәурен өткен түсінген ел жаңа деңгей көтпек. Экономика жеке сектор мен Қазақтелеком байланыс оператор спеттік квазимемлекеттік мекемелердің өсу деңгейіне тәуелді болмақ. Осылай деген сарапшы Қазақтелеком қызметкерлеріне ұсына келген кітап туралы ой қозғады. Өзекті сауалдарға жауап берген Даран Аджимоғлы экономиканың жаһандық трендтері, Дағдарыстан шығу құралдары мен өзге елдер тәжірибесімен бөлісті. Кітапта маған өзіме ұнағандары мемлекеттің ішкі саясаттары жазылған, қарым-қатынастары жазылған мемлекеттермен. Оларды қандай түрде қай мемлекет шешкені біздің Қазақстан мемлекетіне бұл үлгі ретінде болады. Мұндай келелі кездесулер қызметкерлерді кәсіби дамыту үшін компаниямен тұрақты түрде өткізіліп келеді. Әлешім Нұркен, Тоқмурзин, Қуаншу Марфин, Информбюро, Астана.